экологиялық тепе-теңдігіне тамақ үлесін қосып отыр және арал тәріздес бұзылып жойылмауға тиіс. Балқаш көлінің ұзындығы 614 километрді құрайды, ал ені шығыс бөлігінде 19, батыс бөлігінде 74 километрді, орташа тереңдігі 6 метрді құрайды. Ауданы 18,5 шаршы километрді. 1970 жылдан, яғни Қапшағай су қоймасының толтырыла басталғаны және Қапшағай су электр станциясының алғашқы екі агрегатының іске қосқан сәттен бастап, Балқаш көлінің су массасы түпкілікті өзгергендігі, көлде жүріп жатқан табиғи биохимиялық процестердің кенеттен бұзылғандығы байқалады. Көл жүйесіне мырыш, никель, қорғасын, мыши, кальмий, молибден және басқа да улы заттардың тиісті мөлшерден көп түсуі Балқаш көлінің күшейтілген антропогендік қыстаққа алыну фазасының ендігін көрсетті. Балқаш көлі 8 гидрохимиялық вагондарға бөлінген және көлдің бойында 5 метеостанция орналасқан. Балқаш көлі және Іле өзені аңғары бойынша барлық жобалық зерттеулердің негізгі кемшілігі судағы қауымдастықтардың макро және микроәлемінің күйіне дер кезінде баға бере алатын гидробиологиялық зерттеулердің жетілдірілмегендігіне болып табылады. Соңғы жылдардағы зерттеулер мен материалдар көрсетіп отырғандай арта түскен антропогендік әсер әсіресе Балқаш көлінің батыс және шығыс бөлігіндегі жануарлар әлеміне әсер етуде. Мұндағы балықтардың фитогендік кешенінің аурулары және генезис деңгейіндегі өзгерістері келешекте көлдің көптеген гидробионттарының жойылып кетуі мен оның бірінші кезекте батыс бөлігінің стерильденген көлге айналуы ықтимал екендігі көрсетіп отырған елеулі белгілер болып табылады. Осы зерттеулерге сәйкес келесідей нәтижелер алынды. Көрсетілген бар гидрохимиялық материалдар талдай келе көлдің батыс бөлігіне қарағанда Балқаш көлінің шығыс бөлігінің санитарлық техникалық жағдайының айтарлықтай жақсарып екендігін байқауға болады. Шығыс бөлікке қарағанда мырыш бойынша батыс бөлікте 10 еседен аса, мыс бойынша 3 есеге көбірек ластанған. Судағы өсімдіктердің ауыр металдардың мөлшеріне байланысты да осындай жағдай қалыптасқан. Бұл қатынастар мырыш бойынша 2 есе, мыс бойынша 1,5 есе, кадмий бойынша 2-3 есе, қорғасын бойынша 2 есе мөлшерде ерекшеленіп отыр. Бұл жағдай шығыс Балқаштың жағалау маңындағы аймақтардың рекреациялық және балық шаруашылығы мақсаттарында пайдалану мәселесін қарастыруға мүмкіндік береді. Осындай нәтижелерді талдай келе су көзінің сапасын қалпына келтіру үшін Балқаш көлінің жағалау маңындағы аймағын қоса отырып бассейннің бүкіл аумағында нақты шаралар кешенін жүргізуге қажет екендігі туындап отыр. Ол үшін қосымша тазартып отырып жасанды биологиялық тазартуға көшу, шаруашылық тұрмыстық және өнеркәсіптік ақаба суларды тазарту құрылғыларының өнімділігін арттыру, ақаба сулардың су көздеріне ағаз суларын қысқартып және жою мақсатында суды өнеркәсіпті айналымдық және екінші қайтара пайдалану жүйелерін дамыту, ақаба суларды пайдалану жөніндегі желілер мен құрылғылар салу, түсті және қара металлургия кәсіпорындарының жылу электр орталықтары және тағы басқа газ, шаң және су шығарулар бойынша тазарту жөніндегі шараларды іске асыру, серіктес қалаларды облыс орталықтарының кәріз жүйелеріне қосу, Шалғайдағы елді мекендерде кәріз жүйелерін дамыту, мал шаруашылығы кешендері, құс фабрикалары және басқа да ауыл шаруашылық кәсіпорындарының тазарту қондырғыларын жарақтандыру, бассейннің барлық суғы нысандарында жағалау маңындағы су қорғау аймақтарын және жолдарын ұйымдастыру. Дегенмен де ауданның жартылай шөл аймақта орналасуы құналдығы төмен сорттан топырақтар жасанды суландыру кезіндегі екінші қайтара тұзануға бейімді бұзылған жерлерді қалпына келтіру жөніндегі шараларды іске асыруды қиындатып отыр. Сонымен қорыта айтқанда Балқаш көлінің аумағы жер асты суларының шоғырлануы және эрозия базисіне баяу кері ауа аймағына жатады. Мұнда атмосфералық жауын шашынның тұздалған топырақтар арқылы инфильтрациялануының есебінен тұздардың жинақталуы жүреді. Топырақтардың тұздалуына қарсы шаралардың бірі кәріз арқылы жер асты суларының деңгейін төмендету, сондай ақ әр кезде шайып отырулар болып табылады. Топырақтың тұздануы мен күрестің болмауы олардың ауыл шаруашылық айналымынан шығуына, жасыл екпе ағаштардың қурап жойылуына алып келеді. Жер асты суларының деңгейін төмендету жөніндегі шараларды таңдау, жердің геологиялық құрылысына су сақтағыш қабаттардың сипаттамаларына жер асты суларының толығу және ағу жағдайларына байланысты жүргізіледі. Жағажай аумағында борпылдар материалды сақтау, жағалауларды шайылулар мен бұзулардан қорғау үшін
бұлар материалдың табиғи келіп түсі болмаған кезде жағажайды жасандыру болып қажет. Қаланың маңындағы ретсіз бөлінген жерлердің есепке алуды жүргізу мен оларды қайта қалпына келтіру және оны іске асыруға кірісу. Өз бетімен жер қазу жұмыстарын жүргізілуіне және қоқыстан қалдықтардың бейберекет үйінділеріне жол бермеуі. Балқаш көлінің жағалауында және жағажайларында құмдықтер қасты материалды және өзге құрылыс материалдарын қазу, игерудің кез келген түрлеріне тыйым салу. Өнеркәсіптік шағын газды шығарулар мен ақаусулардың қала аумағы мен қоршаған аудандардың аумақтарының топырағы мен өсімдіктеріне әсерін анықтау бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу. Яғни осындай шараларды ұсына отырып қазіргі кезде өзімнің ғылыми жұмыстарымда балқаш көлінің су экожүйесін қорғау шараларын топтастыра отырып табиғи қорғау сұлбасын құрастыруда, бұл сұлба карта әлем